Іші сарты жалтыраған бұл көліктердің қалаға келгеніне көп болған жоқ. Шымкентке таяуда ғана жеткізілген автобустардың саны әзірге 50. Тамыздың соңына дейін олардың қатары тағы 500-мен толықпақ. Осылайша шаһардың транспорт жүйесі түгелдей жаңарады деп күтілуде. Басты мақсат – төлемді электронды жүйеге ауыстыру. Шымкенттің қоғамдық көлік жөндегі кемшіліктері біраз жылдан бері айтылып келеді. Алайда кондукторлардың айғайы, жүргізушілердің көлік жарысы жойылған жоқ. Енді бұл мәселені Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы қолға алғалы отыр. Шымкентте қазірдің өзінде 300 жаңа автобус пайдалануға берілген, тағы 50 жеткізіліп, 20-сы тіркеуден өтіп жатыр. Тамыз соңына дейін біз жаңа автобустардың барлығын жолға шығаруды көздеп отырмыз. Егер электронды төлем енгізілсе, қоғамдық көліктегі біраз мәселе өздігінен шешіледі. Сондықтан да жұртты осы идеяны қолдауға шақырамыз. Биліктегілердің бұл идеясын ел қолдайды, тек жаңа жүйе Шымкентке шыдамауы мүмкін дейді. Мен өзім автобуспен көп жүрмеймін. Көбінесе жеңіл көлікпен жүремін. Ол жағын білмедім менде. Мен қаланың ішінде көп жүрмеймін. Ал қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасындағылар жаңа бастамаға дайындықтың аяқталғанын айтады. Тек құрылғыны көліктерге қондырып пайдалануға беру ғана қалыпты. Жоба авторы құрылғының Қазақстан шекарасына жеткенін айтады. Енді бізге оны енгізу ғана қалды. Осылайша енді қала тұрғындары жол күрені арнайы карта арқылы төлейді. Ал жол құны бұрынғыдай 70 теңге болып қала береді. Егер қолда карта болмаса, жол ақыны екі есе төлеуге тура келеді.